Семейдегі автобус шыры ұзаққа созылатын сыңайлы. Естеріңізге салсақ, 42 айының басында қалада қоғамдық көліктердің жаңа сызбасы бекітіліп, отандық темір тұлпарлар жолға шыққан. Парктегі техникалардың 80% жаңаланды және түнгі сағат 10:30-ға дейін жүретін болды. Алайда осыған дейін халыққа қызмет көрсетіп келген 51 бағыттың 9-ы қысқарып, тұрғындарға біраз қиындық туғызған. Әсіресе таңертең және кешке мектепке жұмысқа асыққан жолаушылар әбігерге түсуде. Әкімдіктегілер бір жұманың ішінде бәрі реттеледі деген. Десе де әлі күнге түйткілдің түйіні тарқамай тұр. Кішкентай, отыратын орын аз, тығыз іші, және де көп жүрмейді. Аралары 40 минуттай болады, 30 минуттай болады. Сондықтан ол автобустар ыңғайлы емес. Ертен бәрі жақсы болады, бірсігіні жақсы болады деп нақты айта алмайым. Бірақ біздің тарапымыздан барлық мәселелер сол жылдамдатылып, орнына келтіруге бәр шаралар қолданып отырмыз.